Аида, детектив кекатысы Жан Зубасы қалай жүзеге асады? Қайырлы кеш, Ирина. Енді Шерлок Холмс өзіңізге түссе, таңғалмаңыз. Сөйткені жоғарада жеке меншік детективтердің құзыреті күшейіп, әрекеттері заңдастырылмақ. Яғни бұдан бұлай банктер мен өзге де мекемелер ашықтан ашық сізді аңдытуына болады деген сөз. Бүгін бұл туралы заң жобасымен танысқан мәжіліс депутаттары мұндай қызмет азаматтардың құқығын қорғай ма, әлде қорлай ма деп екіге жарылды. Я не сую нос в чужие дела. А я люблю совать нос в чужие дела. Өзгенің ісіне араласқанды жаным жақсы көреді деп ағынан жарылған Шерлок Холмсты талантты детектив ретінде танитынымыз рас. Сүйікті кино кейіпкер болса да, оның жеке басыңды аңдығанын ешкімнің қаламайтыны тағы бар. Алайда қанша қаламаймыз десек те, қазірдің өзінде детективтің сіздің үстіңізден дерек жинайтыны жаңалық еместігін депутаттар да біледі екен. И в банковской сфере это процветает, поскольку на клиентов своих собирают информацию. Нет, нет, в интернете, в газетах есть, что оказывают эти услуги. Осыны ескерген депутаттардың пікірі көлеңкелі бизнесті заңды етіп, мемлекетке пайда түсіретін етек дегенге саяды. Дұрысақ. Ал енді қарапайым азаматтарға қажеттілігі қанша? Мәжілісмендердің кейбірі отбасы мүшелерінің теріс жолға түспеуін қадағалау үшін детективтің таптырмас көмекші екендігіне сенімді. Осы жерде пікірлер екіге жарылды. Если не доверяете супруге или еще какие-то проблемы, то это ваши внутрисемейные проблемы. Не унижайте друг друга. Заң жобасын дайындаушы әділет министрлігі, бірақ детективтік қызмет негізінен ішкі істер министрлігінің құзырында екен. Хороший вопрос, я, честно говоря, тоже так, понимаете, но вот потому что вот мне сказали, вот ты будешь докладывать, может, у тебя получится донести. Қалай десе де, полицейдің құзырындағы мүмкіндікті детективке беру дегенге бірқатар депутаттар үзілді-кесілді қарсы. Бизнесмендер бәсекелестерін құрту үшін осы билікті пайдалану мүмкін екенін алға тартып отыр. Оның үстіне мемлекет қамтамасыз етсе де, әлі күнге халықтың көңілі толмайтын полицейдің үстіне тағы бір ұйым құрудың пайда беретініне сенгісі жоқ. Құқық бар жерде өте не болу керек, байлау керек. Себебі бір рет заңмен оны жіберсек, сонымен қайтып ала алмаймыз. Депутаттар жол жүру ережесі сияқты заңдарды қабылдап алып, көп ұзамай бірқатар өзгерістер енгізейік деп өз қателерін түзегенінен сабақ алса керек. Алайда бір сағаттай талқылаған мәжілісмендер түбінде жеке детективтік қызмет туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдап жіберді. Бақтынұр Әлібай, Санат Иманғалиев, Информбюро, Астана.